Жыл басынан бері республикалық бюджеттен 300 миллиард теңгеден аса зейнетақы төленді. Мұны еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігі хабарлады. Айта кетейік, биыл елде орташа зейнетақы өсті. Жыл басынан бері республикалық бюджеттен 300 миллиард теңгеден аса сомада зейнетақы төленді. Оның ішінде базалық зейнетақы төлеуге 100 миллиардқа жуық теңге, ынтымақты зейнетақы төлеуге 210 миллиард теңге жұмсалды. Қазір елімізде 2 миллион 300 мыңнан аса зейнеткер бар. Ал жиынтық зейнетақының орташа мөлшері 132 346 теңге болды. Оның ішінде ынтымақты зейнетақы мөлшері 89 810 теңге. Базалық зейнетақы 42 536 теңге.